Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен жаз мезгілінде оңай жасалатын жаздық жеңіл тойымды салат немесе икра деп атасаңыздар болады. Кешкі асқа немесе түскі асқа ерекше бір тағамның түрін ұсынбақпын. Ең алдымен баклажанды жуып алып, осылай ұсақтап турап дайындап аламыз. Кейіннен тәтті болгар бұрышын және бір орташа сәбізді дәл осындай көлемде, орташа көлемде ұсақтап төрт бұрыштап турап дайындап аламыз. Қызып тұрған табаға күнбағыс майын құйып, ең алдымен баклажанды қызартып тұрып қуырып аламыз. Яғни әбден жұмсару керек. Оған шамамен 5 минуттай уақыт кетеді. Оттың асты орташа от болуы тиіс. Бес минуттан соң, яғни баклажанымыз жұмсарғаннан кейін, оның үстіне тәтті болгар бұрышын және ұсақтап туралған сәбізді араластырып, тағы да 5 минуттай қуырамыз. Одан соң татымына қарай тұзды саламыз. Тағы бір араластырып, бетін жауып, балауын отта 15 минуттай қуырамыз. Сол аралықта екі орташа қызанақты жаңағы көкөністердің көлеміне ұсақтап турап дайындап аламыз. Сол уақыттың аралығында барлық көкөністеріміз қызарып, жұмсарып, барлығы пісуге таяп қалды. Қызанағымызды салып, араластырмай, бетін жауып, 5 минуттай бұқтырамыз. Бір тісше сарымсағымызды өте ұсақтап қылып турап, жаңағы тағамымыздың үстіне салып, осы кезде жақсылап тұрып барлығын араластырамыз. Сарымсақты салып болғаннан кейін кішкене ғана 1-2 минуттай ғана газда ұстап, одан кейін отты сөндіріп, бетін жауып қоямыз. Мінекей біздің кешкі ас немесе түскі асқа арнап дайындаған тағамымыз дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер, өте оңай жасалады. Кез келген адамға ұнайтынына сенімдімін. Бетіне қалауынша ас көктерді сепсеңіздер болады. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет.